күн тікелей эфирде күндізгі ақпараттар қызметі студияда Жадыра Жандарбек қызы. Елімізде бой көтеріп жатқан тұрғын үйлерді пайдалануға беру үрдісі кейбір әкімдіктерін салғырт жұмысына қасты кеше өлдеп жатыр. Ұлттық экономика министрі Қуандық Бишімбаев бұл жайында кеше өткен үкімет отырысында осылай деп мәлімдеді. Министр 2016 жылы 9 миллион шаршы метр тұрғын үй пайдалануға берілетін айтады. Ал келесі жылы мемлекет қаражатына елімізде 33 мыңнан астам пәтер салынатын болады. Жалпы нұрлы жол бағдарламасы бойынша 2020 жылға қарай 4,5 миллион шаршы метр тұрғын үй пайдалануға берілу керек. Өткен жылы тұрғын үй құрылысына 189,7 миллиард теңге бөлінді. Оның 140 миллиард теңгесі ұлттық қордан, 18,6 миллиард теңгесі республикалық бюджеттен бөлінгенді. Бір жарым жыл ішінде қазына қаржысына салынған 22,6 мың отбасына үй беріп, жыл соңына дейін тағы 7 мыңға жуық отбасы баспаналы болмақ. Ал келесі жылы 33 мың пәтер салынбақ. Алайда ұлттық экономика министрінің бұл әдемі есебі кейбір әкімдердің кесірінен жүзеге аспай қалуы да мүмкін. Себебі әкімдіктер инженерлік коммуникациялық инфрақұрылым тартуда өз міндетін толық атқара алмай отырған көрінеді. Осы жылы бұл жұмысқа 110,9 миллиард теңге бөлінген. Қаражатты игеру барысында бірқатар облыстар бұл жұмысты толық атқармай отыр. Оның ішінде Батыс Қазақстан өңірі де бар. Западно-Казахстанский 56%, Батыс Қазақстан облысында бұл жұмыс 56%-ға төмен. Оңтүстік Қазақстан және Астана қаласында бұл жұмыс кенже қалып отыр. Бәйтерек холдингі арқылы салынып жатқан нысандар бойынша да инфрақұрылым жүргізілмеген. Бұл жерде де Батыс Қазақстан облысында жұмыс жоқтың қасы. Әкімдердің салғырттығынан дайын болып қалған тұрғын үйлерді пайдалануға беруде кедергі болып отыр. Премьер-министр жұмысты тежеп отырған Батыс Қазақстан облысының әкімі Алтай Көлгіновтен есеп талап етті. Западный Казахстан, вот в докладе также было отмечено, что инфраструктура 56%, ввод арендного жилья 66%. Пожалуйста, Алтай Сидирович. Ағымдағы жылы бірінші қыркүйекте 56% болғаны рас. Қазіргі таңда игеру 73% құрады. Ал қазан айында біз толық 100% игеретін боламыз. Бақылауда тұр. Екінші мәселе инженерлік желілерді тарту бойынша үй дайын. Ал коммуникацияны жүргізуге қатысты қазір электрмен, газбен жабдықтау, кәріз жерлі жүргізілді. Сумен жабдықтау және абаттандыру жұмыстары қазіргі уақытта жалғасуда. 15-ші қазанға дейін біз бұл жұмысты аяқтайтын боламыз. Отырыста қаралған екінші мәселе кәсіпкерлікті қолдау және дамыту шаралары жайында болды. Бұл орайда кәсіпкерлер палатасының айтары көп. Кәсіпкерлерді жоспарлы емес тексеру үрдісі өскен, салықтық тексерулер 16% өсіп, бизнесмендерге дәлелсіз 10 миллиондаған айыппұл салып, соттауының негізсіз екенінде дәлелдеуінде, дейді Абылай Мырзахметов. Кәсіпкерлікті несиелендіру бар жоғы 0,5% ғана жоғарылаған. Ал индустриалды аймақтарда өз құрылысын жүргізуге кәсіпкерлерге тағы да инфрақұрылым кедергі болып отырған жайы бар. Сейчас уже Анатолий Алексеевич отмечал, просто один фактор привести по доступности инфраструктуры. Қуандық Уәлиханұлы айтқанда, инфрақұрылымның қол жетімділігіне келсек, бізде 50 индустриалды аймақ бар. Оның тек 10-ы ғана жұмыс істеп жатыр. 2015 жылдың қорытындысы бойынша тек біреуі ғана тиімді. Ал қалғаны қол жетімді деп айту қиын. Бизнеске осы қызмет саласы қол жетімді болмай тұр. Индустриалды аймақтар бойынша экономика министрінің мәліметі мен атамекен төрағасының көрсеткіштері сәйкес пей жатыр. Әрине, мен бұл жерде атамекеннің мәліметіне көбірек сенемін. Себебі оларға ештеңені асыра айтудың түк қажеті жоқ. Ал біз аймақтан келген мәліметке көп сенеміз. Алайда ұлттық экономика министрі әкімдер жалған ақпарат берген жоқ деп отыр. Мен ойлаймын, ешқандай өтірігі жоқ. Ол біздің есебіміз бойынша, атамекен есебі бойынша инфрақұрылым бітпесе, индустриалдық зона бітпеді деген сөз. А менің айтуымша, қазір Ақтөбе облысында алатын болса, Қызылорда облыстарының мысалдарын мен келтірдім. Олардың инфрақұрылымы бітпесе де, оның үстінде жаңа жобалар ашылып жұмыс істеп жатыр. Отырыс соңында үкімет басшысы шешімі табылмай жатқан мәселелер бойынша құзырлы органдарға тапсырма беріп, жоспарлы түрде қолға алған істің аяқталуын қадағалауды жүктеді. Әсел Мәбілдинова, Ғайнзат Оспанов, ТДК42 телеарнасы, Астанадан. Діни экстремизмнің алдын алу қоғам талабы. Кеше осындай атауда Гагарин атындағы кинотеатр қабырғасында қоғамнан оқшауланып сотталған азаматтарға дәстүрлі дініміздің негізгі құндылықтары түсіндіріліп, деструктивтік діни ағымдардың адамды қоғамнан аластатудағы теріс пиғылы да сөз болды. Тағылымы мол шараның өткізілуіне ғасыр жастар қоғамдық бірлестігі мен Орал қаласы пробация қызметі мұрындық бола білді. Тілші тарқатады.
Еліміз тәуелсіздік алған жылдардан бастап, деструктивті діни ағымдармен күреш жұмыстарын күшейтіп келеді. Өйткені діни экстремизм мен терроризм мәселесі әлемдік мәселеге айналғалы қашан. Өңіріміздің дін істер басқармасының мамандары пробация қызметінің есебінде тұрған 14 пен 29 жас аралығындағы қоғамнан оқшаулауға байланысты жазаларын өтеп жатқан азаматтардың діни сауаттылығын арттыруға арналған шараларды жиі өткізуді әдетке айналдырып келеді. Аталмыш шараға ғасыр жастары қоғамдық бірлестігі де өзіндік үн қоса білді. Бұл кездесудің бір ерекшелігі, яғни құқық бұзушылық болғандықтан қазір өздеріңіз білесіздер, терроризмнің алдын алу, экстремизмнің алдын алу үлкен мәселе болып отыр. Сондықтан да осы мақсатта Орал қаласы пробация қызметі мен ғасыр жастары қоғамдық бірлестігі діни экстремизмнің алдын алу, соның ішінде сепаратизмнің алдын алу бағытында іс шара өткізіп келіп отыр. Яғни бұл іс шараға арнайы дін істер облысы Қазақстан облысы дін істер басқармасының өкілдері, Қазақстан Республикасы мұсылмандар діни басқармасының өкілдері қатысып, өзара әңгіме жұмыстарын жүргізетін болады. Бүгінгі күні өңірдегі мешіттер мен облыстық қылмыстық атқару жүйесі департаментінің қызметкерлері арасында бірлесіп жұмыстануға арналған өзара ынтымақтастық жасақталып келеді, дейді пробация қызметкерлері. Атаулы ынтымақтастық аясында темір тордың әр жағында отырған сотталушылардың мазалаған діни сұрақтарына жергілікті имамдар мен теолог мамандары дұрыс бағыт-бағдар ұсынып келеді. Бұдан өзге діни қызмет және діни бірлестіктер туралы заң аясында құйтырқы пиғылды діни әдебиеттердің жолына тұсау салынған анық. Бұл да жазасын қоғамда шартты түрде өтеушілерге үлкен көмек, дейді сала мамандары. Сонда бүгінгі уақытта біздер тұршылға жастардың дін мәтінді дұрыс түсіну бағытында түсіндіріледі сол бағытта. Ары қарай қайта қылмыс жасамау бағытында жастарды жұмысқа орналастыру Қазақстан Республикасының президентіміздің жолдауы бойынша арай соның мақсатында жолға қойды. Тағылымы мол шара пробация қызметі тарапынан жалғасын таба бермек. Ақбота Болатқызы, Дәурен Сембеев, Александр Грабарев, ТДК, Қырека телеарнасы. Орал шаһарындағы Чуйков көшесінің тұрғындары жылдар бойы шұрық-тесік жолдардың азабын тартып келеді. Көпшіліктің айтуынша, бұл жол күз келсе мұй батпақ, ал көктемде көшені түгел лай су басатын көрінеді. Тұрғындардың жанайқайын арна тілшісі тыңдап қайтты. Қаладағы Чуйков көшесінің тұрғындары әлі күнге дейін жол азабын тартып келеді. Автокөлік жолындағы шұңқырлардан аяқ алып жүрудің өзі бір мұң. Сәл жаңбыр жауып қар себелесе, тас жол мұй батпаққа айналып көпшілікті әбігерге түсіреді. Жол бойындағы бұл шұңқырға 3 жыл болды, ал тереңдігі 1,5 метр. Күннен күнге үлкейіп келеді. Судың астында көрінбей тұрғандықтан күніне 3-4 көлік түсіп кетеді. 16-шы жалпы білім беретін мектепте осы жолдың торабында тұр. Боранды күндері жолды қалың қар алып жатса, көктем мен күзде мұй батпақтан көз ашпаймыз, дейді тұрғындар. Жүргізушілерге айқыш-ұйқыш шұрық тесік жерлермен жүруге тура келеді. Салдарынан темір тұлпар жиі сынып, тапқан таянғанымыз көлік жөндеуге кетіп жатыр, деп ашынды жүргізушілер. Школдан кеткен мен қызымды алып үйге қарай. Шұңқырға түсіп кетті, су үсті білмей қалып. Қызым енді лобовойда сынды, басқымен соғып. Мына енді жолды не істеуге болады, астында жолым көп деп акимат қайда қарап отыр, жолды істемейміз. Мына водительдер енді қор болды ғой. Үйіміз кеселмей жүр. Жыл сайын ремонт дейді. Шұңқыр. Көше тұрғындарының жанайқайын қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімінің мамандары да біліп отыр. Алайда көпшілікті әуреге салған жол биылғы жылы да күрделі жөндеуден өтпейтін көрінеді. Себебі әдеттегідей қаражат тапшы. Касательно вопроса ремонта улицы Чуйкова города Уральска. Чуйкова көшесінде тек шұңқыр жөндеу және ағымдық жөндеу жұмыстары жасалмақ. Айта кететін жайт, бүгінде бұл көшеге жөндеу жұмыстарын жүргізу үшін Орал қаласының тұрғын үй коммуналдық шаруашылық жолаушы көлігі және автомобиль жолдары бөлімі бюджеттік ұсыным жіберген болатын. Орал қаласының тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімінің мамандарының айтуынша, аталған көше жолдарын жөндеуге 4 миллион теңгеге жуық қаражат қажет екен. Қуанар Мұсағалиева, Нұрлан Қонашев, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы. Оралдық 55-17 әскери бөлімінде мемлекеттік тіл менің тілім атты республикалық байқаудың шешуші кезеңі өтті. Сайысқа өзге ұлт өкілдерінен 9 үміткер қатысып, өздерінің мемлекеттік тіл біліктілігін паш етті.
Мемлекеттік тіл менің тілім атты республикалық байқаудың шешуші кезеңіне еліміздің түккір-түккірінен ат терлетіп келген әскери қызметкерлер қатысты. Тәуелсіз егемен еліміздің басты белгілерінің бірі тіл. Сондықтан оның өркендеуіне барлығымыз бірлесе үлес қосуымыз керек, дейді сайыс ұйымдастырушылары. Бұл конкурс бізде дәстүрлі түрде жылда өткізіледі. Оның мақсаты мемлекеттік тілді дәріптеу, насихаттау, оны басқа ұлт өкілдерінің арасында кеңінен қолдану, өзімізде кеңінен қолдану, жергілікті халық өкілдерінің арасында. Мемлекеттік тіл мәртебесін көтеруді мақсат еткен шараға қатысушы 9 үміткер сайыстың бірінші кезеңде өздерін таныстырып, бұдан соң алуан түрлі тақырыптар бойынша қазақтың ұлттық мақал мәтерлерін айтып сынға түсті. Шығармашылық доданың үшінші кезеңі қазақтың белгілі ақын жазушыларына арналып, бұл кезеңде қатысушылар өздерінің шығармашылық қасиеттерін шыңдады. Кішкентай кезінен бастап қазақ тіліне үйрендім. Қасында достар, менің достар бәрі қазақтар. Енді туған жерім Қазақстан ғой. Сол бәрі енді қазір қазақша сөйлесеміз ғой. Ұлтым қазақ болмаса да жан дүнием қазақ. Байқауда үздік танылған әскери қызметкерлер бас қолбасшысының атынан алғыс хат пен сыйлықтарға ие болды. Қонар Мұсағалиева, Махамбет Қансұлтанов, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы. Облысымызда қысқа метражды кино және әлеуметтік бейне түсірілімдердің конкурсы басталды. Орал қалалық әкімдігінің қолдап, Артек даму орталығы негізінде құрылған Артек синема киностудиясының ұйымдастыруымен оздырылғалы отырған конкурсқа облыстың және қаланың кез келген тұрғыны қатыса алады. 20 қыркүйек пен 20 қараша аралығында қатысушылардың жұмыстары қабылданып, 20-24 қараша аралығында туындылары іріктеу басталады. Фестиваль соңында жеңімпаздар гран-при, үздік актер, үздік актриса, көрермен таңдауы және басқа да аталымдар бойынша марапаттанмақ. Номинацияларға тоқта кететін болсам, міндетті түрде гран-при ең алдымен бізде болады. Содан кейін үздік актер, үздік актриса қатысушылардың ішінен, сол киноға ойнаған қатысқандардың ішінен. Және де жаңа көрермендер таңдауы сол кинолар іріктеуден өткен 25 күні көрсетіледі кинотеатр Гагаринада. Соған сол күнге көрсетілімге келген көрермендер өздері таңдап, яғни дауыс беру арқылы көрермендер таңдауын анықтайтын боламыз. Бәйтерек қорының мүмкіндігі шектеулі балалар ата-аналарының қоғамдық бірлестігінің жанынан құрылған арнайы комиссия. Данияр Елеусінов сыйға тартқан 10 миллион теңге қаражаттың жұмсалу жолдарын талқылады. Аталмыш сомаға сал ауруына душар болған балаларға арнайы тренажерлар сатып алынатын болады. Арна тілшілері Бәйтерек қорындағы мүмкіндігі шектеулі балаларды оңалту жұмыстарымен танысып қайтты. Комиссия құрамына сал ауруына ұшыраған балалардың ата-аналарынан бөлек медициналық ұйымдардың прокуратура мен ұлттық қауіпсіздік комитеті департаментінің өкілдері кірген. Аймағымызда тірек қимыл қозғалысы бұзылған 800 бала бар. Қаражатты барлығына жеткізу мүмкін емес. Сондықтан жиналыста олимпиада чемпионы табыстаған сертификатты тренажерлар сатып алуға жұмсау орынды деп танылды. Біздің қоғамдық бірлестікке 80 ата-ана өтінім жасап, қаражат бөлулерін сұраған болатын. Бірақ комиссияның шешімімен қымбат әрі сапалы тренажерлар сатып алу ұсынылып, шешім қабылданды. Бұл бүлдіршіндердің ата-аналары балаларының сауығып кететіндігінен күдер үзбейді. Бүгінгі таңда сал ауруына ұшыраған балаларды оңалту орталығы қарқынды дамып келеді. Тәжірибелі мамандар қамкөңіл балалармен тұрақты түрде жұмыс жасайды. Қолда бар тренажерлардың барлығын меценаттар сыйға тартқан екен. Сонымен қатар мектептерде инклюзивті кабинеттер ашылып, түзету сыныптары ұйымдастырылады. Біздің Бәйтерек қоғамдық бірлестігі осы мына мүмкіндігі шектеулі балалармен қарым-қатынасты, соларды емдік қабілетін арттыруға, қимыл қозғалыстарын арттыруға көмектесуге байланысты әртүрлі жұмыстар өткізіледі. Біздің мекемеде әртүрлі мамандар жұмыс жасайды. Психолог, логопед және емдік түрдегі спорт түрлері өткізіледі. Осындай әртүрлі қызметтер арқылы осы балалардың ойлау қабілетін, қимыл қозғалыстарын дамытуға жұмыс жасаймыз. Еске сала кетейік, қазақстандық спортқа қосқан үлесі үшін Данияр Елеусіновке 10 миллион теңгені құрайтын сертификатты облыс басшысы табыстаған болатын. Ал жерлес спортшымыз аталған қомақты қаражатты қайырымдылыққа жұмсауды жөн көрді. Айдана Мауленқызы, Манарбек Көшелев, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы. Әзірге айтарымыз осы, амандықпен көріскенше.